Өткен демалыс күндері астаналықтар қостанайлық театр әртістерінің өнерін тамашалауға мүмкіндік алды. Ілияс Омаров атындағы Қостанай драма театры Елордаға гастрольдік сапармен келді. Театр ұжымы жазушы драматург Жолтай Әлмашұлының «Қайырымды қаладағы қарлығаштар» және «Мұңмен алысқан адам» драмасын қойды. Қойылымның алғашқы қазақтың жас астанасының қалай тұрғызылып, қалай қалыптасқан жайлы баяндайды бас кейіпкері архитектор жігіт. Ал «Мұңмен алысқан адам» драмасына оралмандардың тағдыры арқау болған. Шекараның ар жағындағы ата жұртын аңсап жүрген ақсақалдың сағынышы, ұрпағым өзінің ата мекенінде тамырын жайса деген ниеті баяндалады. Бұл театрдың осы астанамыздың 20 жылдан жасап отырған тартуы, былайша айтқанда рухани сый деп айтуға болады. Бұл шығарма осы Астанада басталып отыр. Бұдан кейін бағыты сол мына Қарағанды облысына барады, Балқаш қаласында. Одан кейін Алматыға барамыз деп отыр. Ал алдағы уақыттарда енді ол осы жол болмаса да алдағы уақыттарда мына оңтүстік облыстарды мысалы Түркістанға шығу жасаймыз деп отыр.